шағала. Еліміздің кез келген өзен көлінде кездесетін құс. Әлемде шағаланың 44 түрі бар, елімізде 9 түрі бар. Көп шағалалар Каспий теңізінен қыстап шығады. Оларды жалғыз көру мүмкін емес. Кейде мыңдаған шағалаға дейін топтасып жүреді. Шағала аясын тек қана шөптен емес, кез келген заттан жасайды екен. Шағаланың орташа салмағы 400 грамм болады. Денесі ширақ, әрі жіңішке. Және олар суда тамаша жүзеді. Тіпті судың бетінде де ұйықтай береді. Олар көкте сағатына 110 километр жылдамдықпен ұша алады. Шағала теңіз суын іше алатын санаулы құстың бірі. Тұмсығында ағзадағы тұзды тазартатын ерекше бездері болады. Шағала ойын ойнап, басқа құстардың тамағын ұрлағанды жақсы көреді. Тіпті өзіне бір тағам ұнаса, дереу тартып алуға ұмтылады. Олар адамдардан қорықпай, жанына жақындай береді. Америкада пошта қызметкерлеріне шағала шабуыл жасағанда не істеу керек екені туралы арнайы нұсқаулық та бар екен. Дегенмен олар өте ақылды құс, әрі есте сақтау қабілеті де жақсы. Теңізшілер шағалаларды бақылау арқылы дауылдың жақындағанын анықтайтын көрінеді. Көп елде бұл құс еркіндік пен уайымсыз өмірдің белгісі. Сондай-ақ олар бірнеше елдің ақшасы мен елтаңбасында бейнеленген.